Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Мико Хакер. Бүгін дейтін, достар, мен сіздерге өте керемет осындай карта ұсынамын. Ендеше мен паузаға қоя тұрайын, осы мир ашылам дегенше. Я, достар, мен осы мирді аштым, енді қараңыздар. Міне. Мәссаған, достар, мықтыланған алмаз. Мынаны қараңыздар, достар. Мәссаған. Мына лопатаны қараңыздар, достар. Мәссаған. Мынау маған өте қатты ұнады. Мәссаған. Мынауың деген өте керемет, достар. Сөз жоқ. Мына алмазды қараңыздар, достар. Мәссаған. Сөз жоқ, достар, сөз жоқ. Мә, достар, мынаны қараңыздар. Мә, йо. Достар, міне осындай өте керемет карта. Мына зажигалканы қараңыздар. Мәссаған, достар. Біз қазір броняларды киіп алайық. Мынау мечті қараңыздар, достар. Мәссаған. Мынау арбалетті қараңыздар. Мәссаған, мына өте керемет. Трезубец қой. Мәссаған, достар, сөз жоқ. Мынау алмазды қараңыздар. Мынау зажигалканы қараңыздар, достар. Мәссаған, өшпейтін шығар мынау. Өше ме әлде? Достар, прикинь, өшпейді. А, өшеді екен ғой. Мынаны. Мәссаған, қаншама ет. Мәссаған. Сөз жоқ, достар. Мынаны қараңыздар. Мынау карта маған өте қатты ұнады. Енді біз, достар, балық аулап көрейік. Қанша балық шығады екен? Мына жерге барамыз. Потом балық аулаймыз. Міне аулап көрейік. Қазір. О, достар, бирка шықты. Міне бирка. Пока міне бұлай істейміз. О, достар, лук шықты, лук. Міне енді күтейік. О, міне. Балық, о, жоқ. Давайте. Балық түс, балық, балық, балық. О, достар, волшебный книга. Енді өстіп балық алып көрейік. Міне, достар, тағы бір книга шықты. Морж деген. Міне, достар, осындай өте керемет. Мәссаған, достар, сөз жоқ. Енді біз бүгін выживанияға ауысып көрейік. Выживанияға ауыспастан бұрын біз бір яйцо алып алайық, яйцо. Қазір. Міне, мысалға, разрушитель. Иә, міне. Осыны алайық. Енді біз выживанияға ауысайық. Қазір. Мінекей, қазір гамме моде 0 дейміз да жібереміз. Міне, достар, біз выживанияға ауыстық. Қазір, достар, міне, мынаны бұза салайық. Мына, достар, өте Керемет екен. Бір удар, достар, прикинь, ойлаңыздар, бір удар сразу мына трезубецті атып көрейік. Неге атылмайды? Ойбай, достар, бұл трезубецпен ұратын сияқты. Міне, осылай. Мәссаған, достар! Егер де сен осы видеоны көріп отырсаң, лайк бас және де комментарий жаз және де міндетті түрде каналға жазыл. Егер де сен каналға жазылсаң, сен крутойсың. Сіздермен болған Мико Хакер. Сау болыңыздар, достар!